Жәнібек Бердікеев, мынау қырғыздың болсын, мынау бүткіл жаңағы кеңес үкімет кезіндегі сүрешшілер болсын, соның арасындағы ең алдыңғы қатарлы сүрешші деп өзіміз есептейміз. Өткен енді мысалы, біз мысалы Қазақстанда алатын болсақ, Қазақстанда Бердікеев Жәнібекті білмейтін сүретші жоқ, оны коллекционер жоқ. Мысалы, коллекцияда мысалы Қазақстанда Кастеевтің картинасы болмаса, коллекцияда бұл толық коллекция деп саналмайды. Сол сияқты коллекцияда Жәнібектің картинасы болмаса, тоже толық коллекция деп саналмайды. Орыстан Николай Фурманков деген суретші болған. Сол суретшілердің этюдтеріне ұқсайды. Кейбір жері қазақтың суретшілеріне ұқсайды. Кейбір жері қырғыздың суретшілеріне ұқсайды. Сонда жаңағы әр кезеңде өзін ізденісте жүрген жаңағы суретші екенін жаңағы осы неден көрмеден көруге болады. Бұл менің ұлым. Ар жақта отырған кемпір менің енем, өзімдің апам да. Анан кейін апасы, чоң апасы өзінің немересін аябай жақсы көреді да. Жақсы көріп, ішінен аябай жақсы көріп, көзінің қиығыменен қарап жатады да, немересінше. Ал бұл немересі каникулға, шаңардық бала каникулға барып, айылда. Анан мұның ойы басқа жақта. Семішке жегенде, жеп, тоқтырға беріп, бұлда айылдың тұрмышын байқап тұрған бір жылу біріндай. Ана, мен өзімдің баламды көріп, мен өзімді ошо баламның орнына елестетем да. Негізінен бұл деген чоң искусствоға қадам таштағанда аябай чоң тосқауылдықтар болады. Біріншіден бұл материалдық жақтан тура айтасыз. Себебі поддержка болса, көптеген талантты суретшілер ақша тауып, нан табу үшін басқа жолдарға кетіп қалады. Егер ошоларға поддержка болып, материал жақтан жардам болып тұрса, алардан чоң суретшілер шықмақ деген ойдамын. Азыр көптеген суретшілер біздің жоғалып кетеді, жас суретшілерші. Емне себептен ошо материалдық жақтан қаражаттар жетішпейтіндер, мамлекет қарабайды біздің суретшілерді.